Зейнетақы мөлшері тағы қанша пайызға артпақ? Бұрынғы алып жүрген ақшаға тағы қанша теңге қосылмақ? Құжат қабылдау жағы қаншалықты тиімді шешілмек? Арнайы репортажымызда осы сұрақтар төңірегінде айтатын боламыз. Жақсы жаңалық кімді елең еткізбейді дейсің? Бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған жағымды жаңалықты ести сала, арнайы мекемелерге бас сұқпас бұрын қарапайым халықтың әсерін, көңіл күйін білуді жөн көріп, сауалнама жүргіздік. Енді жәрдемақы көтерілсе жақсы ғой, қазір бәрі қымбаттап жатыр. Балаларыңыз, немерелеріңіз бар? Иә, немерелер бар. Келіндеріңізге жақсы келіндер, болды? Жәрдемақы көтерілген енді барлығы қазір енді мына заманда енді бәрі продукты да қымбаттап жатыр. Соған қарай жәрдемақының көтерілгенде дұрыс шығар деп ойлаймын. Конечно, дұрыс. Просто бәрі көтеріліп отыр ғой. Газ көтеріледі, свет көтеріледі, нан көтеріледі. Так что. Ой, үлкен пайдасы тиіп жатыр ғой. Кәдімгідей зейнеткерлер қуанып жатырмыз. Енді пайдасы енді қарапайым халыққа, конечно. Кішкене болса да көмек қой. Енді инфляция болып жатса да. Босанғанда бәленбай ақша 100 мыңдай ақша береді екен. Оның кейін айлық ақшасын береді екен. Баланың саны көбейсе, одан ақыры көбейтіп жатыр екен. Көмек бәрібір көмек. Көмек болады. Бәрі қымбат деп кейбір адамдар, сол бір пенсияға қарап отырған адамдар бар мысал үшін. Жас семьялар бар. Жас семьялар бар, квартирада тұрады көбі мысал үшін. Оларға да болса да мысалы, кішкене болса да ол көмек мысалы ондай. Пособия, жаңағы пенсия дегендер көбейіп жатқаны. Біз енді пенсионерміз, енді елбасы анық. Сіздер, сендер сияқты жастар оның бәрін жасайды. Біз енді еңбек ету керек қой жастар. Әрине, әрине, әбден еңбек ету керек. Жастар босқа жүрмеу керек. Біз өзіміз баяғы уақытта жүргеніміз жоқ босқа. Сендер де босқа жүрмеңдер, еңбек етіңдер, еліңді, жұртыңды, халқыңды сүйіңдер. Бұл мынандай заман, білмеймін. Енді Алла Тағала бізге осындай ғұмырлы өмір бере берсін. Бір жылдай жұмысқа бармайсың, 3 жыл жұмысқа бармайсың. Қандай рахмет, рахмет оған 3 жылға дейін. Біз деген 40 күннен кейін жұмысқа шығып кетеді ғымыз баяғыда. Иә, заман тыныш болса, ол бәрі жақсы болады енді. Халық үкіметтен көмек беріп жатса? Үкіметтен көмек беріп жатса, тіпті жақсы болады. Енді келешекте үміт күтеміз үкіметтен тағы да. Ел іші қайнаған қазан секілді. Бұрқ сарқ еткен, бір-біріне кереғар пікірлерді де естідік. Ерімдей ерілген, бір арнаға тоғысқан толғаныстарды да тыңдадық. Бірақ мұндай ізгі бастама бәрібір жақсылыққа жол ашар екені әрбір жанның көз жанарынан байқалады. Көпшіліктің көңіл толғанысын, сан түрлі пікірін тыңдағаннан кейін еліміздің өткені мен бүгініне тағы да көз жүгіртіп қарадық. Алдымен зейнетақы деген не, ол не үшін беріледі, оның қалай берілетіні жайында толық түсініп алуды жөн санадық. Зейнетақы қарттарға, денсаулығына байланысты еңбекке жарамсыз болып қалған жандарға, асыраушысынан айырылған балаларға үкіметтен төленетін қаржыландыру жүйесі. 1998 жылғы 1 қаңтардан бастап Қазақстан Республикасында зейнетақы жүйесінде реформа жасалып, ұрпақтар ынтымақтастығының әлеуметтік қағидаттарынан дербес зейнетақы жинақтары қағидаттарына кезең-кезеңмен өтуді жүзеге асырды. Әлеуметтік қамсыздандыру жүйелерінің халықаралық тәжірибесіне сүйене отырып жүргізілген реформа нәтижесінде бүгінгі күні Қазақстанда базалық, міндетті және ерікті зейнетақы мен қамсыздандыру деңгейлерінен тұратын көп деңгейлі жүйе құрылып, қызмет көрсетілуде. Тұрақты әлеуметтік экономикалық даму негізінде зейнетақы бағдарламасын қаржыландыру арттырылды. Зейнетақы төлемдерінің мөлшері үздіксіз өсірілді. 14 жыл ішінде ең төменгі зейнетақы мөлшері 11 есеге артты. Орташа зейнетақы 10 есеге, ең жоғарғысы 7 есеге көтерілді. Жинақтаушы жүйені енгізу және қызмет етуінің нақты іс тәжірибесі жинақталды. Азаматтардың зейнетақы жинақтары өсті. Бүгінгі таңда барлық жұмыспен қамтылған халықтың жалпы саны 8,5 миллион. Оның 5,7 миллионы зейнетақы жүйесінің белсенді қатысушылары болып саналады. Оның ішінде жылына 12 рет тұрақты түрде зейнетақы жарналарын аударатын салымшылардың саны 3,7 миллион.
Бұл экономикалық белсенді халықтың 41% құрайды. Кезінде 90-шы жылдары ортасында мықты экономикалық әлеуметтік реформа жүрген, солардың комплексінде денсаулық сақтандыру, соған ақша қаржыландыру әр адамның өз есебінен. Соның бірге мынау пенсиялық қорларды қаржыландыру әр адамның өз есебінен. Бұл өте жақсы реформалар болатын, бірақ кейін инфляция қатты дамыды, дағдарыс келді. Инфляцияның орнын жабу үшін, ардагерлерді жүретпеу үшін бұл жағы шілдеден бастап пенсияларды көтеретін уәделер бар. Бүгінгі таңда елімізде базалық міндетті және ерікті көп деңгейлі зейнетақы жүйесі жұмыс істейді. Мемлекеттік базалық зейнетақы төлемі дегеніміз, бұл белгіленген зейнеткерлік жасқа толғанда жеке тұлғаларға уәкілетті ұйымнан берілетін ай сайынғы ақшалай төлем, және ол бюджет қаражаты есебінен беріледі. Оның көлемі республикалық бюджет туралы заңға сәйкес ең төменгі күнкөріс деңгейінде кезең-кезеңімен жақындатыла отырып белгіленеді. Қазіргі жағы 18-ші жылдың бірінші шілдесінен базалық зейнетақыны өсіру туралы негізгі оның мақсаты ол жағы адамның жалпы еңбек өтіліне қарайды. Жағы 98-ші жылға дейінгі еңбек өтілі бар. Оны өкімет тарапынан зейнетақы дайындалып төленіп отыр ғой. Ал енді 98-ші жылдан бастап жағы бізде жинақтаушы қоры жүйесі енгізілді ғой. Сол ол жинақтаушы қорына енгізілгендегі негізгі мақсат жаңағы адам өзі табысынан 10% аударып тұрады, өзінің жеке есепшоты бар. 1998 жылдан бері қарай зейнетақы тағайындау жүйесі бір қалыпты деңгейде жүргізіліп келген екен. Онда базалық зейнетақы зейнеткерлік жасқа жеткен барлық азаматтарға еңбек өтіліне және жасына қарамастан бірдей мөлшерде беріліп тұрыпты. Базалық зейнетақы мөлшері елдің бәріне бірдей төленіп отыр. Қазір оның еңбек өтіліне қарап атқан жоқ. Оныкі бір жыл бола ма, 10 жыл бола ма, 20 жыл бола ма, 30 жыл бола ма, бәріне бірдей төленіп отыр. Алдағы жылдары бұл тәртіп өзгереді. Қазақстан Республикасындағы зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңға сәйкес 2017 жылдың 1-ші шілдесінен бастап базалық зейнетақы азаматтарға зейнетақы жүйесіне қатысу өтіліне байланысты тағайындалады. Мысалы, азаматтардың зейнетақы жүйесіне қатысу өтілі кемінде 10 жыл болған жағдайда оларға ең төменгі күнкөріс деңгейінің 50%-на тең болатын әлеуметтік зейнетақы беріледі. Ал енді одан 10 жылдан артық істегендерге 2% қосылып отырады. Әр жылына 2%-дан қосылады. Қосылып оның еңбек өтілі 33 жыл болған жағдайда ең төменгі күнкөріс деңгейінің ол 100% алады. 100% алатын болады. Жоғарыда көрсетілген өзгерістер үлкен еңбек өтілі бар, бірақ зейнеткерлікке шығар сәтте алар ақшасы аз, немесе тағайындалған қаржы мөлшері төмен азаматтар үшін өте тиімді. Өйткені олардың еңбек өтілі мен табысына қарай есептелетін зейнетақысына мемлекеттік базалық зейнетақы 100% қосылады. Сөйтіп көп жылдық жұмыс өтілі бар адамның зейнетақысы осы мемлекеттік базалық зейнетақы есебінен көбеймек. Реформа жасалса, ол жақсы нәтиже, өйткені ол бюджетті жеңілдетеді. Соның кейін мысалы айталық, арнайы қорлар, дербес қорлар, олар өздері бизнеспен айналысып, соның пайызын көтеріп отыру керек идея бойынша. Идея дұрыс, енді кем-кетікті бюджет жабайын деп отыр, мемлекеттік бюджет өз мойнына алып отыр. Енді қайтадан жасайтын түрі бар. Елбасы биылғы Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жолдауында елімізде жыл сайын 400 мыңға жуық бала туылатынын, бұл 1999 жылғы деңгейден 2 есе жоғары көрсеткіш екенін қуана жазған болатын. Кейіннен өкілетті органға мұндай жақсы үдерісті алдағы уақытта да сақтау керектігін баса айтып өтті. Менің тапсырмам бойынша 2017 жылғы 1-ші шілдеден бастап бала туғанда берілетін бір реттік жәрдемақы көлемі 20%-ға өсіріледі. Ең төменгі күнкөріс шегінде қайта қарастыру керек. Ол қазақстандықтардың нақты тұтынушылық шығыстарына сәйкес келуге тиіс. Бұл қадам
2018 жылғы 1 қаңтардан бастап базалық зейнетақы, мүгедектерге және асыраушысынан айырылған отбасыларға арналған жәрдемақы, мүгедек бала тәрбиелеп отырғандарға берілетін атаулы көмек пен жәрдемақы көлемін 3 миллион адам үшін өсіруге мүмкіндік береді. Қазақстан Республикасының президенті Назарбаев Қазақстан Республикасының үкіметіне тапсырма берген. Зейнетақы мөлшерін 16 жылмен салыстырғанда 20%-ға өсіру туралы, сонымен қатар бала туғанда бір рет берілетін жәрдемақы мөлшерін 20%-ға дейін өсіру туралы. Ол енді біз зейнетақы мөлшерін 1 қаңтардан бастап 2017 жылдың 9%-ға өсірген болатынбыз. 9%-ға өсірдік. Енді ал мынау 2017 жылдың 1 шілдесінен 11%-ға өсірілді. 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап айлық есептік көрсеткіш 2269 теңге болады. Ең аз зейнетақы 28148, күнкөріс минимумы 24459, базалық зейнетақы төлемі 12802, жалақының ең аз мөлшері 24459 теңге болып белгіленген екен. 2017 жылғы зейнетақы мен жәрдемақының жаңа мөлшеріне келсек, 1-ші, 2-ші және 3-ші балада 71270 теңге, 4-ші және одан да көп туған балаға 118783 теңге төленеді. Егер егіз бала дүниеге келсе, бір жолғы жәрдемақы әр балаға жеке төленеді және оның мөлшері туу кезіне байланысты белгіленеді. Айтып отырғаным, балаларға төленетін бір рет туғандағы жәрдемақы ол 1-ші 2017 жылдың 1-ші шілдесінен 20%-ға өсірілді. Енді нақтырақ айта кететін болсақ, 1-ші қаңтардан 9%-ға артылды. Ал 2017 жылдың 1-ші шілдесінен 11%-ға артылды. Барлығы 20% болып есептеледі. Міне, 20%-лық жәрдемақы осылайша өз нәтижесін көрсетіп отыр. Әрине, бұл сома бір қарағанда аз болып көрінуі мүмкін. Десе де, мұның тұрмыстағы мұқтаждықты өтеуге септігін тигізетіні күмәнсіз. 1-ші, 2-ші, 3-ші баланың тууына байланысты берілетін жәрдемақы мөлшері мына 1-ші шілдеге дейін 71270 теңге болса, 1-ші шілдеден 20%-ға ұлғайтылып 86222 теңгені құрады. Ол енді осы 1-ші шілдеден бастап төленетін болады. Бір жолға беретін мемлекеттік жәрдемақы 4-ші баладан бастап 118000 теңге болса, ал 1-ші шілдеден бастап ол 142497 болып теңге мөлшерінде төленетін болады. Егер де қаржыландыру болмаса, туу тым төмендеп кетуі мүмкін. Сонымен бұның әлеуметтік жағы бар. Яғни көп балалы семьялар тым кемсін боқ қалады материалдық жағынан. Сондықтан бір жағынан тууды ішкене сәл тежеп отырады жағы, төмендетпейді. Екінші жағынан тұрмыс деңгейінде төмендетпейді. Белгілі дәрежеде тиянақты деңгейде ұстады. Қарттыққа дауа жоқ деседі. Сол себепті де зейнетақы жүйесі қай кезеңде де барынша жұрттың басты назарында. Оның үстіне зейнетақы жүйесі еліміздегі өзгерістерге ең көп ұшыраған жүйелердің бірі. Сондай-ақ, әлеуметтік жәрдемақы да халықтың тұрмыс тіршілігіне тікелей байланысты болғандықтан, бұл мәселелердің қалың жұртшылықты елең еткізері анық. Ең бастысы, үкімет өз тарапынан демеушілік көрсетіп жатыр. Оны ризалықпен қабылдай білу баршамыз үшін қайырлы болмақ. Халықтың әлеуметтік мәселелері шешілетін болса, адам капиталы жақсармақ. Ал біз әрқашанда үкіметтің көмегіне мұқтажбыз. Елдегі осындай ізгі бастамалар еліміздің өркендеуіне үлкен септігін тигізетіні сөзсіз. Алла әрқашанда жақсы іске жаршы болуға нәсіп етсін. Біз хабарымыз аяқтаймыз, құрметті телекөрермен. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.